президент мақаласында абайдың жүз жетпіс бес жылдық мерейтойына орай өтетін іс шараларды да атады ресей франция және ұлыбританиядағы қазақстан елшіліктері жанынан абай орталықтары құрылмақ ал өз елімізде шығыс қазақстанда ақшоқы елді мекеніндегі құнанбай өскенбайұлы әулетінің қорымы жаңартылады семей шаһары әлеуметтік экономикалық тұрғыда кешенді түрде дамытылып тарихи мәдени нысандар жаңғыртылады абайдың туып өскен жері жидебай абаттандырылуы тиіс жидебай бөрлі мемлекеттік тарихи мәдени және әдеби мемориалдық қорық музейі ғылыми орталыққа айналдырылмақ жидебайда музейге арнайы лайықталған абай мұрасы атты ғимарат салу президент тапсырмасы сондай ақ абай журналына мемлекеттік қолдау көрсетілмек